Жанып кетті ғой, иә. Анау Жәнібек емес па, класстасың? Жақсы, өзі. Не істеп жатсыңдар бұл жерде? Е, осы мынау «Миру морозильник» деген склад ашқанбыз ғой, жүрсіңдерші ішке. А, Жәнібек, мына жер сенікі ма? Не деген заттар мынау, е? Кеше ғана ауылдан келген ғой сен, е? Әрекет те берекет. Осы қазір складпен айналысып жатыр. Қазір Қазақстан бойынша ең арзан склад. Мына бетте морозильниктер тұрады. А, бұл жерді өздерің ашқансыңдар ма? Папасы ашып берген, өзі ашты деп жатсың. Зато бар. Міне, біздің екінші склад. Бұл жақта холодильник, стиралкалер тұрады. Бізде главный оптовый склад. А, жептер көтеріп кетсіңдер ғой, а? Біздікілер әлі таксовать етеді. Зато кобальт бар, оларда жоқ ондай. Мынау біздің үшінші складымыз. Міне, бұл жақта только кондерлар тұрады, қаншама түрлері бар. А, мынаның бәрі кондер ма? Біз әлі вентилятормен жүрміз ғой. Зато қандай вентилятор айналып. Бұдан бөлек тағы бір складымыз бар, Байтерекова 98 адресінде орналасқан. Ал мынау Шымкент бойынша ең үлкен складымыз, Қожанова 1/20 адресінде орналасқан. Шымкент бойынша доставка тегін. Не болды, сонша қарап жатсың? Негізі үйленбеген шығарсың, иә? Оны не қылмақшысың? Негізі басым бос қой. Ертең үйленейін деп жатыр едік қой негізі, білесің ба? Үйдегілер дайындалып жатыр ғой. Е, оны отказ қылсашы, иә. Отказы қандай, үйдегілер дайындалып қойған дейді де, тамаданың бәрін айтып қойғанбыз ғой. Ешнәрсе қылмайды, көресіңдер де өздерің ше. Е, айтпақшы, Жәнібек, не машина дейсің? Олар, иә, бізде кобальт қой, бля. Бәсе. Ринат, 17-сінде тойға кел. Иә, Ринат, кел, кобальтпен кел, мақұл, күтеміз, келмей қалма. 17-сіне.